Әлемде талай қызық бар. Лондонда әкелер академиясы ашылды. Айрықша оқу орындағы педагогтар әкелерге жұмыс пен отбасы арасында тепе-теңдік орнатуға, балалармен қалай ойнау керектігін және отағасы болудан шынайы ләззат алып рахаттана білуге үйретеді. Академия ғимараты Ұлыбритания астанасындағы ең таңдаулы ауданда орналасқан. Мұнда келген ер адамдар әкелік әлеуетін ашып, түрлі ақыл кеңестер алып, қосымша мәліметтерге қанығады. Ерекше мекемені ашу идеясы жақында жүргізілген әлеуметтік зерттеулерден кейін пайда болған. Сауалнама қорытындысы британиялық әкелердің 32% балалармен ойнамайтынын, бұған олардың шектен тыс жұмыс бастылығы себеп екені көрсетілген. Академиядағы сабақтарды дәрігер ғалым әрі теле жүргізушісі Ян Вонг өткізеді. Бұл ауыр, кешке үйге келген соң олыңды төсегіне көтеріп апаруға күшің жетпей қалады ғой. Сосын аптаның соңын келеді де түрлі сылтаулар ойлап таба бастайсың. Ал мында келгелі оңды өзгерістермен түрлі тың идеялар пайда болды.